Облыс орталығында Даун синдромына шалдыққан балаларға арналған алғашқы қоғамдық қор ашылды. Солнечный дом қорының көмегімен денсаулығында ауытқуы бар кішкентай солтүстік қазақстандықтар әртүрлі үйірмелерге қатысып, тілдерін жаттықтырып, анық сөйлеуге үйренеді. Балғындар мен арнайы мамандар жұмыс жасайды. Жалпы өңірде осы кеселмен ауыратын 93 жеткіншек тіркелген. Бұл күн мына балғындар үшін ерекше, өйткені Петропавлда алғаш рет Даун синдромымен ауыратын балаларға арналған қоғамдық қор ашылды. Солнечный дом атауын алған қор ресми түрде қалың жұртшылыққа бүгін салтанат түрде таныстырылды. Бұл қорды біз бір жылдай жоспарладық, бүгін ресми түрде ашылды. Әзірге қор үйірмелер өткізумен айналысады. Яғни бұл балаларға театр, хореография және түрлі заттарды қолдан жасау шығармашылық үйірмелерін ашуды жоспарлап отырмыз. Және көрме ұйымдастырып, қаламыздағы басқа жұмдар секілді оларды да сахна шығарғымыз келеді. Әзірге қор 28 баланың ата-анасымен араласады. Қалғандарын да тауып, ортамызға қоссақ дейміз. Бірінші күннен бастап қор өкілдері балалармен олардың ата-аналарына көтеріңкі көңіл күй сыйлады. Тәтті дәмді ден ұсынып, концерттік бағдарлама ұйымдастырды. Ән айтылып, би де биленді. Осы қордың көмегімен енді Даун синдромымен ауыратын кішкентай солтүстік қазақстандықтар әртүрлі үйірмелерге қатысып, өнерлерін сахнада көрсете алады. Бұл жаңалық ата-аналарды қатты қуантса керек. Очень хорошо, что открылся такой фонд. Осында ұйымның ашылғанына қуаныштымын. Балаларымызды үйірмелерге апарып отыруға болады. Менің қызым сахнада өнер көрсеткенді ұнатады. Әсіресе ән айтқанды. Енді осы қордың көмегімен ол нақты сөйлеуді үйренеді. Онда балалармен мамандар айналысады. Жалпы солтүстік Қазақстан облысы бойынша бүгінде Даун синдромымен ауыратын 93 бала бар. Айгер Мержанова, Владимир Боровков, муниципалдық телеарна.